Қайырлы кеш, қымбатты көрермен, Мейрамгүл Мәдәлия өздеріңізбен бірге. Бүгін біз Астана күніне орай бағдарламамызда дәл осы тақырыпқа арнап отырмыз. Студиямызда Ернұр Нұрғалиев мырза, қош келдіңіз. Студиямызға Астана қаласы сәулет құрылыс басқармасының өкілі, нақтырақ айтсақ, баспасөз хатшысы. Солай ғой, енді мен Астананы өзім ерекше жақсы көремін. Меніңше, дегенмен стратегиялық тұрғыдан өте бір маңызды шешімдердің бірі болды деп есептеймін. Және ол өзінің бастапқы миссиясын орындады деп есептеймін. Оның ішінде мемлекеттік тілдің кең етек жаюы, одан кейін мынау солтүстік өңірлердің, орталық Қазақстандағы азаматтардың, жастардың әсіресе осы орталыққа келуі, жиналуы, жаңа оқу орындарының ашылуы деген сияқты тұрғыдан алатын болсақ, Астана өзінің расында бір миссиясын орындаған сияқты. Солай ғой. Тағы бір маңызды мәселе ол енді әсіресе қырғыз бауырларымыз осы Астанаға көп қызығушылық танытады екен да. Қалай осы қысқа ғана жылда осындай үлкен сәулетті қала қазақтар жасай алды осындай қаланы деп. Сондықтан біз үшін де Астана күнде Астананың құрылысын және оның сәулетін талқылау маңызды. Әрине. Сіз қалай ойлайсыз? Қайырлы күн, құрметті көрермендер. Бірінші кезекте осы Астана күнімен барша қазақстандықтарды құттықтап өткім келеді. Сіздің айтып жатқан сөздеріңіз бәрі орынды. Стратегиялық тұрғыда болсын, қай жағынан болсын, Астана бұл тарихи шешім, маңызы бар жоба десе де болады. Еліміздің даму бағытын анықтаған үлкен елорда болды шынымен де. Енді өздеріңіз білесіздер, жақында Астана қаласының бас жоспары, жаңа бас жоспары бекітілді 2035 жылға дейін. Оны осы үстіміздегі жылдың 25 қаңтарында үкімет қаулысымен бекітілді. Соған сәйкес Астана қаласы дамудың жаңа бағытын алады деп айтуға болады сенімді түрде. Онда осы қаланың басты шаһарымыздың әлеуметтік экономикалық инженерлік инфрақұрылымы жан-жақты даму бағыты қадам кезең-кезеңмен көрсетілген. Енді нақтылай айтатын болсақ, мысалы сол жағалаудың маңайын алатын болсақ, өзіңіз білесіз, Қазақстан Республикасы бірінші президенті ерекше бір қадағалауда ұстайтын еді. Мысалы, үйлердің салынуы, олардың формасы, олардың жаңағы бір-біріне ұқсамауы деген сияқты дүниелерді. Енді 35 жылға дейін қабылданған бас жоспарда осы дүниелер ары қарай ескеріле ме, әлде қалай? Мен осыны білгім келеді. Мысалы, есіңізде болса, бірінші президент кезінде құрылыс компанияларының бірін сынаған болатын. Соңғы уақытта үйлерінің бәрі бірдей болып кетті, бәрі бір коробкаға ұқсап кетті деген сияқты. Осы тұрғыдан қандай бір жаңалықтар немесе өзгерістер болады? Әрине, басты шаһар болғаннан кейін ол бірінші кезекте жаңағы ел басшыларының, президенттерінің бақылауында ғой. Дәл сол сияқты мынау Қасым Жомарт Тоқаев та осы бас жоспарды тез уақытта жасап шығаруды тапсырған болатын. Сол міне біздің сәулетшілердің зерттеуімен, жобалауымен бір жылдың ішінде жасалып шықты. Енді әрине, оның барлығы жаңағы Астана заман талабына сай, оның құрылысы да сәулеті де заман талабына сай болады деп ойлаймын. Мысалға, Астананың негізгі ауқымы, ауданы өзгермесе де, бірақ құрылысымен сәулеттік ерекшелігі сақталады. Өйткені бұған дейін бекітілген бас жоспардағы басты қағидалар бар ғой, ол жинақылық, тепе-теңдік, полицентриттік деген сол ұғымдар толығымен сақталады. Қай бағытта дамиды деген сұрақ көптеген қала тұрғындарын толғандыруы мүмкін. Ол аллея, мың жылдық аллеясы,
Оны өздеріңіз білесіздер, жақында ол қоғам талқысына салынды, жобасы таныстырылды, сыни ескертпелер қабылданды, жалпы жұртшылықтың көңілінен шықты деп ойлаймын. Одан кейін мынау Тельман елді мекенін білесіздер, сол бағытта дамиды. Өзі жаңа вокзалдан Тельман бағытындағы жерлер барлығы бос жатыр ғой. Сол бағытта дамитын болады. Одан дамиды дегенде түсіндіре кетейік, қаланың өсетін бағыттарын айтып жатсыз. Өсетін бағыттар. Үйлер салынатын бағытын айтып жатсыз, иә? Үйлер салынады, әлеуметтік нысандар салынады. Тельман бағытында және мынау Тұран көшесінің батыс шағалауы. Бұл қай жер? Тұран көшесінің батыс бағыты. Ол мынау аэропортқа бара жатқан жол ма? Тұран бағытының батысы бұл мынау Барс арена, жаңағы спорттық кластер. Иә, сол бағыт. Өзі қазір мысалға сол мынау Талдыкөлдің шығыс жағалауы, сол жаққа барсаңыз, мысалы қазіргі бүгінгі таңда құрылыс өте қарқынды жүріп жатыр. Ал енді бұл жаңадан бос жатқан жерлер ғой мысалға. Енді оны игеру әрине аса қатты қиын емес. Негізгі мәселе бұл қаланың ескі аудандары. Өйткені қаламызда білесіздер, заман талабына келмейтін ескі аудандар бар. Бір қабатты тұрғын үй алаптары бар мысалға. Ол өздеріңіз білетін қаланың дәл ортасында тұрған Шұбар. Иә, Шұбарға қатысты көп сұрақ келіп түседі бізге. Үнемі. Иә, ол орынды. Қалай шешіледі? Иә, ол орынды, себебі қаланың ортасы ғой. Иә. Оның тағдыры енді 2035 жылғы бас жоспарға сәйкес, ол жерде әлеуметтік нысандар, тұрғын үй кешендері, зәулім ғимараттар көзделген. Енді сәулетшілердің басты мақсаты ол жобаны сызып беру ғой, одан ары қаратай ол егжей-тегжейлі жоспарға сәйкес игеріле бастайды. Бүгінгі таңда осы Астана бас жоспарының сәулетшілері сол ауданды зерттеп, зерттеу үстінде, ол менің ойымша жылдың аяғына дейін нақты болашағы белгілі болады. Жоқ, мен білімше Шұбарда дегенмен көп тұрғындар тұрады ғой. Көп бизнес объектілері бар, иә, мысалы. Осыған дейін сіздің әріптестеріңізбен сөйлескен кезде, сол сәулетшілердің бірімен, мынандай жоспарымыз бар деген, енді Шұбарда жеке азаматтардың тұрғын үйлері бар, бизнес объектілері бар деген сияқты, иә, көп. Соны толығымен енді алып тастап, орнына жаңадан үй салу деген қиындау болатын шығар дейді да. Соған байланысты, мысалы, мынандай алап болса, соның айналасын қоршай үйлер салу, және сол арқылы жаңағына орталықта қалдыру деген бір жоспар бар деді. Әлде бұл тек жоспар күйінде қалды ма? Енді егжей-тегжейлі жоспарлау жобасы деген, ол нақты мамандар жұмыс жасайды. Жаңағы инженерлер, сәулетшілер, урбанистер жұмыс жасайды. Ең бірінші зерттеп алу керек қой. Ол жерде қанша халық тұрады, ауданы қанша әлеуметтік нысан бар деген сияқты. Мысалға қазір бүгінгі таңда ол жерде 12 мыңнан астам адам тұрады екен. Жер көлемі 65 гектар. Бүгінгі таңда зерттеу жұмыстар жүргізіліп жатыр, сондықтан оның нақты болашақ қандай болатынын айту қиын. Өйткені мамандар оны есептейді ғой. Негізі 2035 жылға дейін осындай аудандарды, жаңағы бір қабатты жер үйлері бар, ескі үйлер, соларды сүріп барлығын жаңа заманға сай ғимараттар салу жоспарланған. Жоспарланған. Иә, бас жоспардан біздің бас жоспар үкімет қаулысымен мақұлданғаннан кейін ол бірден осы сәулет басқармасының ресми сайтында жарияланды. Кез келген адам ашып оны бас жоспармен танысуға болады. Сонда көрсетілген, сонда нақты көрсетілген қай жерге әлеуметтік нысандар болады, қай жерде тұрғын үй кешендері болады, қай жерде саябақтар болады. Енді бас жоспар қабылданбас бұрын ол қоғамның қызу талқысынан өтті ғой. Барлық аудандар қатысты. Әрбір ауданда бірнеше талқылау өткізілді. Сонда тұрғындар өзінің ұсыныстарын айтты. Мен жерде саябақ болсын, мен жерде мектеп болсын деген сияқты. Біздің мамандар, сәулетшілер ой елегінен өткізіп, дұрыс деген ойға қалайтса, жаңаға сәулеттік жобаға сәйкес келетіндерін барлығын қабылдап ескерілді ол жағдай. Жаңа сіз Шұбардан бөлек Пригородный деген аудан туралы айтып қалдыңыз, иә? Иә. Бұл да тура Шұбар сияқты аудан ғой. Оның жағдайы қалай болады?
Енді қазір әр қайсының өзінің жобаланған уақыттары бар. Мысалға 2025 жылға дейін 730 гектар жерді сүру көзделген. Пригородный, да? Жоқ, нақты пригородный деп айта алмаймын қазір. Бұл Сарыарқа ауданы, Сарыарқа көшесін одан ары қарай ұзарту, жалпы пригородныйды 2050 жылға дейін жоспарлап отыр екен. 600 гектар, жалпы ол кезде жалғыз пригородный емес, оңтүстік шығыс бағыты дейді ғой. Сол бағытта да игеру көзделген. Игеру көзделген. Yeah, 2050 жылға Сарыарқа көшесінің ары қарай жалғасуы көзделген. Ол 2025 жылға көзделген. 25 жылға дейін көзделген. Иә. Жалғасады. Тамаша. Екі аудан пайда болып үлгірді, иә? Қазірдің өзінде Нұра ауданы, иә, жаңадан ашылды. Нұра және Сарайшық. Дұрыс қой? Сарайшық, иә, қателеспесем. Сарайшық. Демек, бұл халықтың санының көбейген көрсеткіші, дұрыс қой? Игеру оңай болу үшін солай бөлу қарастырылды ма, әлде қалай? Иә, енді халық саны артты және халық саны артқаннан кейін сұраныс арта бастайды ғой. Ол жерлердің тиімді басқарып, тиімді қызмет көрсету үшін мысалға Алматы ауданын халық санына қарай екіге бөлді. Сондықтан да жаңа қосымша әкімшілік аудан пайда болды. Иә. Негізгі себеп сол. Сарайшық және Нұра аудандары, иә, дұрыс қой? Иә, ол Нұра ауданы енді бұған дейін пайда болған, негізі Алматы ауданы екіге бөлінді. Екіге бөлініп, біреу Сарайшық деп аталады, иә, қазір сонда. Иә. Сіздің әріптестеріңіз бір мезетте жарнамаларды, иә, көшеде ілініп тұрған осы сәулетшілердің жасаған не дейміз, жоспарына сай келмейді деп көп жарнамаларды алдырып тастаған жағдайлар болды. Тіпті рейд жүргізіп арнайы алып тастап жатты, иә, өздері. Енді қазір тыныш болып қалды. Неге? Бұл жалғаспай ма? Жоқ, оған келіспеймін. Ол жұмыс осы басталғалы үзілген жоқ. Бүгінгі таңда Астана жарнама деген мемлекеттік мекеме құрылған. Сол жұмыстармен аталмыш компания айналысып жатыр. Ол неге тынышталып қалды? Өйткені басында көптеген халықта түсініспеушілік болды да. Біреулер келіспеді, бірақ та қоғамның сұранысы бар ғой, халықтың талабы бар. Өйткені көптеген ол жұмыстар неге басталды? Бірінші кезекте қоғам тарапынан шағымдар көбейді. Өзі оны 109-ға түскен шағымдардан білуге болады. Мысалға, біреулер өзінің дүкен ашады да, оның жарнамасын мүмкіндігінше үлкен қылып көрсету үшін жарық LED шамдарды қолданып, мысалға жарқыратып қояды. Ол біреудің бөлмесіне түседі, көзіне шағылысады деген сияқты визуальный шум тудырады. Мысалға мен жерде тұрғын үй кешені бар, Северный сияние ма? Мысалға солтүстік шығыласы деген тұрғын үй кешенінің нен көп деген шағым түскеннен кейін сол үйдің астындағы маңдайшаларды ретке келтірді. Заңсыз ілінген жарнама объектілерін алып тастады. Сол кезде тұрғындар өздері келіп сұхбат беріп, пікірлерін білдіріп, алғыс білдірді. Себебі айтады, біздің үй өзі бір базар сияқты болып кетті дейді. Өйткені асты үстіне бәріне іліп, бәрін жарқыратып қойған. Бір ретке келтіргеннен кейін көзге де жағымды, үй және іздеген адамға да табу да оңай да. Басылып қалуының себебі көптеген бизнес иелері онымен келісіп, өйткені бірлескен топтар құрылды ғой. Бірлескен топтар құрылып, түсіндіру жұмыстар жүргізілгеннен кейін ол жұмыстар бір жүйеге келтірілді десе болады. Өйткені қазір барлығына бір ай бұрын, 10 күн бұрын ескерту беріледі. Және жарнама объектісін, заңсыз ілінген жарнама объектісін алуға келген кезде өзінің сол бизнес иесін, жарнама объектісінің иесін шақыртып ескертеді. Өзінің келісімін алады. Сіз келісесіз ғой заңсыз тұрған. Салық төленген бе, төленбеген? Онда біз шешеміз дейді. Сондықтан солай барлығы заң аясында жүреді. Бұл болашақта да жүретін жұмыс. Иә, ол үздіксіз тоқтамайды. Қаланың енді басты қала болғаннан кейін ол өзінің шаһар атына сай болу керек. Облик столицы дейді ғой жаңағы. Сол болу керек. Қаланың елорданың келбеті сақталу керек деп ойлаймын. Аха, жақсы. Және тағы бір сауал, мың
мектеп деген жоба бар ғой бізде, жайлы мектептер жобасы, иә? Yeah. Сол жобаның аясында, мысалы, мен Үркер ауданында салынып жатқан үлкен 2000 орынға салынып жатқан үлкен мектепті көрдім да. Расында осындай дүниелерді көргенде бір көзің тояды екен, иә? Қай аудандарда қанша мектеп салынуы мүмкін және салыну жоспар бар? Осындай ақпарат бар ма сізде? Енді сіздерге қатысыз, мен білем, бірақ дегенмен. Иә, жайлы мектеп бағдарламасы, енді біз сәулет басқармасы болғаннан кейін олардың орындарын анықтап береміз ғой. Енді ол сол жаңа халықтың сұранысына сай қай жерде мектеп аздық етеді, сол жерлерден беріліп жатыр деп есептеймін. Ал былай құрылыс өнімі қала әкімінің бақылауында ғой. Былай нақты санын қазір қай жерде орналасқандарын нақты айтып бере алмаймын сізге. Жақсы. Тағы да алып қосарыңыз бар ма? Қандай жаңалықтар болуы мүмкін осы сәулет саласында? Сәулет саласында енді бас жоспарға сай қала қарқынды түрде дамый береді. Оны қала басшылығы да, үкімет басшылығы да қатаң бақылауда ұстайды деп ойлаймын. Көп рахмет сізге бүгін студиямызға келіп сұхбат бергеніңіз үшін. Қала қонақтарын, қала тұрғындарын құттықтасаңыз болады мерекемен. Иә, бүгінгі тілегіңіз жеткізсеңіз болады. Астанамыздың мерейі асқақтай берсін. Бүгінгі таңда Астана осы ел дамуының локомотивіне айналды ғой. Дәл сол сияқты еліміздің басқа да қалалары осы бас шаһардай гүлденіп құлпыра берсін. Көп рахмет. Мен де сіздің айтқан тілектеріңізге қосылғым келеді. Расында Астана қазір Астана тұрғындарының ғана емес, е, бүкіл Қазақстан халқының бір жүрегінде ерекше бір орын алатын қалаға айналды. Енді біздің бір мақсатымыз бар ғой, қазір осы қаланы іскерлік туризмнің орталығына айналдыру, оның ішінде мысалы Орталық Азия мемлекеттерінің басын қоса алатындай, Орталық Азия мемлекеттеріне қатысты шешімдер қабылдана алатындай бір стратегиялық маңызды қалалардың бірі, әсіресе мынау Қытай мен Еуропаны байланыстыруда осындай бір стратегиялық шешімдер қабылданатын қалалардың бірі болады деген сенімен бүгінгі бағдарламамызды аяқтағым келеді. Көп рахмет өзіңізге. Ардақты ағайын, ертең жүздескенше, келесі аптада жүздескенше өздеріңізбен қоштасамыз. Ел аман, жұрт тыныш болсын. Береке құтты болсын.